Аспанға айлы түнде айға қарасаңыз, сіз оның бір формада болатынын көресіз. Күн сайын қарай берсеңіз де ол өз түрін ауыстырмайды. Бұған себебі оның жерді бір бетімен ғана айналатыны. Яғни бізге айдың арғы беті көрінбейді. Жердің гравитациялық күшінің белгілі бір дәрежесі айды тек бір бетімен айналатындай қылып тастаған. Ендігі кезекте айға жер планетасынан тек 10 шақты адам ғана болып қайтқан. Тіпті оның барлығы американдықтар. 1972 жылғы соңғы Аполлон миссиясынан кейін айда ешкім болмаған. Не үшін қазіргі таңға дейін айға ғарышкерлер жіберілмейді? Бұдан бұрынғы бірнеше видеомызда ай туралы қызық деректер айтып өткен болатынбыз. Дәл қазір одан басқа жаңа деректердің айтатын сәті түсіп тұр. Сонымен Скаврон арнасы бүгінгі видеосында ай және оның арғы беті жайлы тақырыпты қозғайтын болады. Ал сіз лайкпен қолдай отырыңыз. Аполлонның 11, 12, 14, 15, 16, 17 миссиялары айға қонған болатын. Ең бірінші Аполлон 11-ді басқарған Нил Армстронг пен серігі Базз Олдрин болатын. Олар айда тура 21 сағат 36 минут уақыт өткізген болатын. Соңғы барған Аполлон 17 миссиясының ғарышкерлері Юджин Сернан мен Харрисон Шмидттан кейін айда ешкім болмаған. Одан бері санағанда 40 жыл астам уақыт өткен. Осы уақытқа дейін айға адамдар неге ұшпады деген сұраққа ғалымдар, политиктер, экономистер тіпті тарихшылар өз жауабын беріп жатады. Мысалға алғанда экономистер айға финанстық жағдайларға байланысты, яғни қаржы тапшылығы. Жер халқы өз аппараттарын қондыра алмайды. Айға дейін шамамен 10 сағат ұшатын аппарат жасауға қыруар қаражат керек деп сендіреді. Бірақтан ойланып қарасақ, 1970 жылдары айға өз транспорттарын жібере алғанда, қазіргі жаңа технология ғасырында қаржы жетпейді деп сылтау айту қисынсыз сияқты. Демек, одан басқа да себептер болып тұрған анық. Уфологтардың сөзіне сенсек, айды өзге цивилизация өкілдері мекен етуі әбден мүмкін. Аполлон 14 ұшырылым барысындағы түсініксіз бейнелер және ай қыртысындағы біртүрлі кескіндерді уфологтар дәлел қылып алады. Бірақ ғалымдардың оларға берер жауабы бар. Бұл біртүрлі бейнелер жарықтың және көлеңкенің әсерінен пайда болған, жай ғана кездейсоқтық. Дегенмен уфологтар мен кейбір ғалымдар әлі де аса оларға айтпай отырған бір сыр бар деп сенеді. Кейбір политиктердің айтуы бойынша, ақш үкіметіне келген әрбір президент сайланғаннан кейін құпия қорапшаға ие болады. Ол құпия қорапша ішінде тіпті көптеген әлем лидерлері білмейтін құпиялар болады деген болжам қалыптасқан. 2009 жылы қаңтарда 44-ші конференция кезінде бір журналист Барак Обамадан құпия қорапшаның ішінде не бар екенін сұраған болатын. Барак Обама жауабы қысқа болды. Мен сізге не бар екенін айтар едім, бірақ ол кезде менің сізді өлтіруіме тура келеді. Демек, шынымен де қандай да бір құпия кітап немесе қорапша бар, және мүмкін айға қатысты кейбір нәрселер де сонда бар шығар. Солардың әсерінен айға адам ұшыртпайтын да шығар. Біздің планетамыз біз үшін өте үлкен. Онда адамға пайдасы бар жасыл желек те, дым өспейтін шөлді құмдар да кездеседі. Басқа планеталарды көбірек зерттегеннен гөрі сол құмды шөлдерді жасыл желекке айналдыру көздерін іздеген дұрысырақ шығар. Кім біледі? Сонымен Скавронның кезекті бір видеосы соңына жетті. Егер видеоны лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіз. Және де міндетті түрде Скавронның ВК-дағы парақшасына тіркеле кетіңіз. Себебі ондағы ғылыми посттар сіздерді қызықтырады деп сенемін.